Ардагерлерге әркез мемлекет тарапынан қамқорлық көрсетілу тез. Бүгін Астанада бас қосқан ардагерлер ұйымдарының төрағалары мен Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мен денсаулық сақтау министрі Сайлдат Қайырбекова кездесті. Қос ведомство барысына еліміздің барлық ардагерлері атынан келген өкілдер көкейкесті сауалдарын жолдады. Сайлдат Қайырбекованың айтуынша, ардагерлер денсаулығына тиісті күтім барлық облыстарда жасалып отыр. Аға буын өкілдеріне әлеуметтік жәрдемақы да уақытылы берілді, деді Тамара Дүйсенова. Келесі жылы үлкен мерейтой, жеңістің 70 жылдығы атап өтіледі. Кездесу барысында осы датаға орай көрсетілетін жәрдем жөнінде де айтылды. Соғыс ардагерлерінен бөлек, бұл зұлматтың зардабын тартқан тылдағы азаматтарға да материалдық көмек көрсету көзделіп отыр, деді еліміздің Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі. Материалдық көмек берген кезінде республикалық бюджеттен қажетті қаражаттарды осы категорияларға беру мәселесін қарастырып жатырмыз. Жалпы бұл жөнінде біздің экономикалық қаржы бөліміндегі азаматтарымыз, министрлеріміз бұл мәселені қолдап жатыр. Осы азаматтардың барлығына көмек мәселесі қаралып жатыр материалдық көмек жөнінде.